Сәлеметсіздер, құрметті конференцияға қатысушылар. Менің тақырыбым Қазақстан Республикасының бағаларының өзекті мәселелері. Біздің республикамыз 91 жылы 16 желтоқсанда өзінің егемендігін алған болатын. Әлбетте, егемендік алғаннан кейін республикамыз өзінің конституциясын жарияланды. 1995 жылғы 30 тамызда қабылданған конституция бойынша біздің республикамыздың мемлекеттік тілі қазақ тілі болып саналады. Ал тіл туралы заңның 4-ші бабында мемлекеттік тіл мемлекеттің бүкіл аумағында қоғамдық қатынастардың барлық саласында қолданылатын мемлекеттік басқару, заң шығару, сот ісін жүргізу және іс қағаздарын жүргізу тілі. Сонымен бірге үкімет мемлекеттік органдар мемлекеттік тілді, яғни қазақ тілін барынша дамытуға, оның халықаралық беделін нығайтуға міндетті деп көрсетілген болатын. Алайда бұл жағдай бізде бағалау саласында үлкен мәселе туындатып отыр. Мемлекетіміздің көпұлттылығына байланысты біздің республикамызда қазақ тілімен қатар орыс тілі тең дәрежеде қолданылады. Дегенмен де бағалау саласында мемлекеттік тіліміздің мәртебесін арттыру қазіргі таңда басты мәселе болып отыр. Жалпы бағалау дегеніміз берілген объектінің нарықтық құны немесе өзге де ықтимал құнын анықтау барысында қолданылатын іс-әрекеттердің жиынтығы болып саналады. Ал бағалаушы дегеніміз осы бағалау үрдісін жүзеге асыратын арнайы бағалауға куәландыратын лицензиясы бар және бағалаушылар палатасының мүшесі болып саналатын кәсіби маманды біз бағалаушы деп атаймыз. Жалпы бағалаушылар бағалау саласында қолданылатын мынандай басты құжаттары бар. Ол ең алдымен міндетті түрде бағалау стандарттары. Бағалау стандарттардың негізі үш түрі белгілі. Мысалы, ол халықаралық стандарттар, еуропалық стандарттар және біздің өзіміздің республикамызда бекітілген ұлттық бағалау стандарты. Сонымен қоса бағалаушылар міндетті түрде бағалаушыларға арналған анықтамалықтарды және бағалау жүргізгені туралы есепті қолданылады. Қазақстан Республикасында осы орайда айтып кететін жағдай, осы аталған құжаттардың барлығы Қазақстан Республикасында мемлекеттік тілде жүргізілмеуі қазіргі кездегі үлкен мәселе болып отыр. Дегенмен жаңа жоғарыда айтып кетілгендей, Қазақстан Республикасының конституциясы бойынша және Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы бойынша мемлекеттік тіл барлық салада қолдануға тиіс болатын. Енді бағалау құжаттарындағы басты мәселелерге тоқталатын болсақ, біріншіден, республикамызда мемлекеттік тілде жазылған стандарттар жоқ. Екіншіден, бағалаушыларға арналған анықтамалықтардың барлығы дерлік орыс тілінде. Үшіншіден, мемлекеттік мекемелерде және жеке мекемелерде бағалау туралы есептердің көпшілігі орыс тілінде жүргізіледі. Төртіншіден, бағалау қызметі туралы қандай да бір ғаламтор беттерін ашып қалатын болсақ, ондағы барлық ақпараттардың барлығы орыс тілінде көрсетіледі. Және бесіншіден, бағалау қызметіне қатысты құжаттар, яғни бағалаушының қызметін куәландыратын құжаттардың барлығы дерлік республикамызда орыс тілінде жүргізіледі. Жаңа осы слайд беттерінде көрсетіліп кеткендей, жаңағы барлық стандарттар, анықтамалықтардың барлығы бізде мемлекеттік тілде жоқ. Осы бағалау саласындағы ең үлкен мәселе болып саналады. Енді осы аталған мәселелер мынандай жағдайларды талап етеді. Біріншіден, бағалауға қатысты әдебиеттердің қазақша тілде көптеп басылып шығуын қажет етеді. Екіншіден, ғаламтор беттеріндегі ақпараттардың қазақ тілінде болуы. Үшіншіден, бағалау қызметінде қолданылатын терминдер мен анықтамалықтардың қазақ тілінде жазылып заң жүзінде бекітілуі керек. Төртіншіден, бағалау туралы есеп орыс тілімен қатар міндетті түрде мемлекеттік тіліміз қазақ тілінде жүргізілсін. Бесіншіден, бағалау қызметін жүзеге асыратын және растайтын құжаттар міндетті түрде мемлекеттік тілімізде қазақ тілінде рәсімделуі керек. Және ең бастысы, ұлттық бағалау стандарты қазақ тіліне аударылып мемлекетпен бекітіліп шығарылсын және де міндетті жалпы қолданысқа енгізілсін. Назар аударғандарыңызға рахмет.